құрметті оқушылар, бүгінгі сабақтың тақырыбы пневматикалық мылтықтан ату. Сабақтың мақсаты оқушыларға ату негіздерін түсіндіру, оқушыларды отансүйгіштік рухта, отан қорғау жолында қиындықтарға мойымауға тәрбиелеу, атыс негіздері бойынша алған білімдерін жетілдіру. Ату кезіндегі қауіпсіздік ережелер. Пневматикалық мылтықпен жұмыс істегенде сақтық шараларын бұлжытпай орындау керек. Оқ ұңғы арнасынан 140-180 метр секундына жылдамдылықпен ұшады және 150 метр қашықтыққа дейін жетеді. Әрбір атыс алдында мылтықты сыртқы байқаудан өткізіп, бекіту винттерін қатайту керек. Пневматикалық мылтықты ату барысында мылтықты жетекшінің пәрменісіз алуға және оқтауға, тіпті оқталмаған мылтықтың өзімен адамға, жан-жаққа, тыл жаққа көздеуге және бағыттауға, шүріппені көздеуге дейін және атыстан кейін қозғауға, оқталған мылтықты қараусыз қалдыруға, оқталған мылтықты атыс шебінен алып шығуға, мылтықты оқталған күйде сақтауға, тирде шулауға және назарды бөлуге, атыс аймағында бөгде адамның болуына тыйым салынады. Атқыш міндеттері. Атыс жетекшісінің барлық пәрмендерін орындауға, тіпті оқталмаған мылтықтың өзін тасымалдау және жөндеуден басқа кездерде ұңғысын атыс бағытына қарай ұстауға, ат пәрменінен кейін тоқтат немесе атысты тоқтат пәрменіне дейін атуға, мылтықтың жарамсыздығы туралы атыс жетекшісіне мәлімдеуге, атыс аймағында адам болған кезде атысты тоқтатуға, атыстан кейін мылтықтың оқсыздығын тексеруге, мылтықты күтіп ұстауға міндетті. Құрметті оқушылар, пневматикалық мылтықты оқтап, соққылық жағдайға келтіргенде жеңіл әрекет ету қажет. Оны сілкуге, жұлқып ашуға және тарс жабуға болмайды. Сұқ саусақ ағытқыш құйрықшасына перпендикуляр қояды. Тек ортаңғы саусақ мылтықтың сабын қармап ұстайды. Суретте көрсетілгендей, басбармақ төртінші және кіші саусақ мылтық сабында тұрады. Тізеге тіреп ату барысында оң аяқтың астына төсеме немесе жастықша қойып тізерлейміз. Ату жазықтығына 50-60 градус қиғаштап өкшеге отырып, оң табанның ұшын жерге тигіземіз. Сол аяқты тізеде бүгіп, ату жазықтығына барынша тік болатындай етіп қою қажет. Сол аяқ табанның нысана жазықтығына қатысты шамамен 35 градусқа бұрып қоямыз. Сол шынтақты сол аяқтың тізесіне сүйенеміз. Оң қолмен мылтық дөмі мойыншасын ұстап, шынтақты бос төмен түсіреміз. Сол қолды иықты арқаны еркін ұстау қажет. Терең тыныс аламыз, жартылай дем шығарып, демді ұстаймыз. Ағытқыш құйрықшасына қатты қысу шамамен 2 есе, көздеу 6 секундтан артық болмау керек. Ату. Оқтың тиюін қадағалаймыз да, демді шығарамыз. Келесі жаттығуымыз тік тұрып ату. Тік тұрып ату үшін кеудені нысанадан оң жаққа 45 градусқа бұру қажет. Аяқты иық кендігіне параллель қоямыз. Мылтықты иыққа дейін көтеріп, оның дөмін иыққа тірейміз. Сол қол білегін мылтық осы қол алақанына тұрақты орналасатындай етіп бұрып алу қажет. Сол қолды шынтақ қарынға тірелетіндей етіп ішке қарай бұрамыз. Оң шынтақты тіреу немесе бостаймыз. Иықты бостаймыз. Ішті біраз алға шығарып арқаны еркін ұстау қажет. Терең тыныс алу, жартылай дем шығарып демді ұстаймыз. Ағытқыш құйрықшасын қысымды арттырамыз. Көздейміз. Көздеу 6 секундтан артық болмау керек. Және де ату. Назарларыңызға рахмет.